Сары кымбатты телекөрермен, Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде елге қызмет хабары. Оның жүргізушісі мен Айбану Байнақ және шығармашылық техникалық тобы жұма. Бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқарма басшысы орынбасарының міндетін атқарушы Махан Бақытжан Абылұлы. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба, кеш жарық. Ендеше Бақытжан Абылұлы, ең алғашқы сауалымызды осы мемлекеттік кірістер басқармасының бүгінгі жұмыс жоспарымен бөліссеңіз. Енді жалпы тоқтап өтетін болсақ, Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы осы мекеменің штаттық құрылымы бойынша барлығы 117 қызметкер жұмыс жасайды. Негізінде Қазақстан Республикасының салық және бюджетке төленетін басқа да міндет төлемдер туралы Қазақстан Республикасының салық кодексімен жұмыс жасаймыз және де Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексі бар және де басқа да осы кодекске байланысты Қазақстан Республикасының заңнамаларымен заңнамаларына сәйкес жұмыс жасаймыз. Енді бүгінгі таңда жалпы тоқталып өтетін болсам, салық басқармасында жеке кәсіпкерлеріміз бар, тіркелген заңды тұлғаларымыз бар. Жеке кәсіпкерлердің саны 51928, бүгінгі күні заңды тұлғалардың саны 17845-ті құрайды. Оның ішінде әрекет жасайтын жеке кәсіпкерлеріміз 51053, заңды тұлғаларымыз 15188. Осы мемлекеттік кірістер басқармасы қызметкерлері мемлекеттік қызмет көрсету саны, яғни 41 мемлекеттік қызмет көрсету бойынша жұмыс жасайды және оның ішінде кеден бойынша 17 қызмет түрін көрсетеді. Жалпы енді салық кодексі енді өздеріңізге мәлім, барлығы 780 баптан құралады. Ең осы Қазақстан Республикасының заңнамаларының ішіндегі ең көлемді, ең көлемі үлкен осы бюджеттің кірісін қамтамасыз ету бойынша жұмыс жасайтын болғандықтан осы кодекске сүйеніп жұмыс жасаймыз. Және де осы қазір енді цифровизацияға байланысты, цифрландыруға байланысты біздің салық органының қызметкерлері мобильдік қосымшалармен салық төлеушілерге түсіндіру арқылы жұмыс жасайды. Оның ішінде есалық азаматымыз бар, мобильдік қосымшасы, есалық бизнес. Одан кейін енді түсіндірме жұмысы бойынша тоқталып өтетін болсақ, әлеуметтік желілерде біздің Инстаграмда Ақтөбе МКБ, сосын біздің департаментіміз жоғары тұрған облыстық, онда біздің МКД Ақтөбе деген Инстаграмымыз бар. Сонда салық төлеушілер соған соның ішіне кіріп соңғы ақпараттарды қарауға болады. Қандай өзгерістер болды салық заңнамасында, қандай мерзімдер өзгерді, салық ставкілерін білуге және де басқа да ақпараттардың барлығын осы біздің Инстаграм парақшасында орналасқан. Біздің қызметкерлеріміз осы Инстаграм парақшасында өздерінің жаңа соңғы өзгерістер, толықтыруларға байланысты ақпараттың бәрін осында салып отырады. Енді жалпы бюджеттің өзін қысқаша тоқталып өтетін болсам, бюджет қалалық, облыстық және республикалық бюджетке үшке бөлінеді. Осыны біз қамтамасыз, осы бюджетке кірсін біз жоспар бойынша, бекітілген жоспар бойынша қамтамасыз ету салық басқармасының құзыретінде. Енді осы соңғы 5 айдың қорытындысына тоқталып өтетін болсақ, жалпы біздің Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы нақты бюджетке түскені 227 миллион 165 миллион теңгені құрайды. Оның ішінде республикалық бюджет 162 миллиард 856 миллион, облыстық бюджетке түскені 22 миллиард 966 миллион, қалалық бюджетке түскені 41 миллиард 342 миллионды құрап отыр. Енді жоспарымызбен салыстыратын болсақ, жоспарымыз жалпы 175 миллиард 496 миллион болған, орындалу пайызы 29.4% құрап отыр. Енді
өткен жылы мен таныстыратын болсақ, өткен жылы жаңағы қалалық, облыстық бюджет және республикалық бюджеттің жалпы түскен, нақты түскені 185 миллиард 507 болса, енді мана айттым ғой, нақты бүгінгі түскені 5 айда өткен жылмен салыстырғанда 227 миллион 165 түсе, өсу қарқыны 24 миллиард 429 миллион теңгені қамтамасыз етіп отырмыз. Енді осы 10 күннен кейін осы жартылықты орындайтын боламыз. Ол жартылықта да біз жақсы көрсеткіштермен шығамыз. Жоспарды орындаймыз деген жоспарымыз бар. Осындай қысқаша тоқталып өтсем. Түсінді. Демек, мемлекеттік кірістер басқармасының барлық жұмысы, тұрғындарға ақпараттық түсіндіру жұмыстарының барлығы әлеуметтік желіде және де тұрғындарға өте белсенді жүргізіледі дейсіз ғой, ақпарат. Одан басқа осы Ақтөбе телеканалын және де Рика телеканалын біз өзіміздің ішке шақырып, іштен де жаңаға сұхбат беріп, ақпараттар беріп, осы жаңа салық заңнамасында болған өзгерістер, жаңа алдағы болатын өзгерістер немесе толықтырулар, осының бәрі біздің қызметкерлер жоспарлы түрде шақырып, сізбен біз болып бірге жұмыс жасасып, осы халыққа, салық төлеушілерге түсіндіру жұмыстарын әрдайым жүргізілуде. Түсінікті. Енді мына салықтың бюджетке төленетін төлемнің өсімпұлдың қате төленген сомасын есепке жатқызу, қайтару қай уақыт ішінде жүргізіледі? Сол туралы ақпарат берсеңіз. Егер салық төлеуші бұл ретте ұсынған құжаттарының бәрі түгел болса, және де қате толтырылмаған болса өтініштері, онда ол 5 жұмыс күн ішінде қайтарылады. Одан кешікпей 5 күннің ішінде қайтарылып болады. 5 күн ішінде қайтарылады. Ал мына мемлекеттік бажды қайтару үшін шектеу мерзімі бар ма? Енді салық кодексінде бізде талап ету мерзімі деген бар. Талап ету мерзімі жалпы 3 жылды құрайды. Бұған дейін өзгерістер болды. Бұрындары 5 жыл, қазір енді осы бүгінгі күнге талап ету 3 жыл. Сондықтан баж салығы соңғы 3 жылда төленген болса, егер ол артық төленген болса немесе қате төлеген болса, осы 3 жылдың ішіндегі төленген сомаларды қайтарылуға жатқызылады. Өзгеріс бойынша енген осы 3 жылдың ішінде қайтарылады. Түсінікті. Енді мына бөлшек салықтың арнаулы салық режимі бойынша негізгі талаптары қандай, қойылатын шарттарына тоқталсаңыз. Бұл енді бізде жалпы салық кодексінде көзделгендей салық төлеушілер салық режимін таңдайды. Жалпыға бірдей тәртіп бойынша сосын арнаулы салық режиміміз бар. Бұрыннан келатқан бізде оның ішінде патент негізінде кеңінен қолданатын осы жеке кәсіпкерлердің және оңайлатылған декларация негізінде. Оңайлатылған декларацияны жеке кәсіпкерлеріміз де пайдаланатын және заңды тұлғаларымыз. Енді мына бөлшек салықтық арнаулы салық режимі бойынша осы жылдан бастап бұл жаңадан енгізілген арнаулы салық режимі. Бұның ерекшелігі енді міне біз бұған дейін ақпараттық жүйеде де жаңа Инстаграмда айтып жатырмыз, соғанда салып, соғанда ақпарат тарды жеткізіп жатырмыз. Қазақстан Республикасының 20 наурызындағы осы жылдың нөмірі 213 Қазақстан Республикасының заңымен бекітілген осы салық кодексіне өзгерістер мен толықтыруға енгізілген заңында осы арнаулы салық режим туралы толық көрсетілген. Енді оған қысқаша тоқталып өтетін болсақ, бұл жерде қызметкерлер жалдамалы адамдардың саны 200-ден аспау керек. Бұның ең қолайлысы осы жеке кәсіпкерлерге. Одан кейін айналымы, жылдық айналымы кірісі, яғни 600 мың айлық есеп көрсеткіштен аспау керек. Ол дегеніміз, қазір бүгінгі күнге есептейтін болсақ, 2 миллиард 70 миллионнан аспау керек. Бұның үлкен мүмкіндігі бар. Бұл жерде салық төлеушілер бұрын адам саны көбейіп, бізде екінші режим бар ғой, жалпыға бірдей белгіленген тәртіп, соған көшіп жататын. Енді бұл жолы
мына режим таңдаса, бу жерде энди 200 адамга дейин каралган. Бул энди өтө тиймди. Кимдин үстөмө пайдасы көбүрөк, соларга тиймди деп ойлойм. Мисалы, коомдук тамактануу. Олардын энди булай караганда үстөмөсү жогору го. Иә. Оценка дейбиз го. Сондайлар, сосын жаңа кейбир кызмет түрлөрү сондай кызмет түрлөрүнө тиймди. Осы арнаулуу салык режимин 190 кызмет түрүнө бекитилген. Осы Казакстан Республикасынын өкмөтү кабылсы чыкты 22 мамырда номеру 393. Сол 393 кабылда осы кызметтердин түрү жаңагы КОГОДО, ОКОДО дейбиз го. Сол КОГОДО көрсөтүлгөн осы кызметтерди жумуш жасаган жагдайда осы салык режимин пайдаланууга мүмкүндүк берет. Жана да буну айта кететин жагдай. Осы режимге көчкөн салык төлөөчүлөр кошумча кун салыгынан босотулат. Себеби мурун жаңа алдында айттым ой, оңойлатылган салык оңойлатылган декларация боюнча жумуштайтын жеке кәсіпкерлер жылдык айналымы 82 миллионнан аспайтын болса, бурунгу шарттары қазір мына жаңа салық режимі, жаңа айттым, 2 миллиард 70 миллионды құрайды. Сондықтан бұған үлкен мүмкіндік бар. Салық ставкасы 4%, 4%. Сосын шығындарын есепке алып барып есептесе, онда 8% болады. 8% болады. 4-8. Енді 4%-ті жергілікті өкілді орган, яғни мәслихат осы 4%-ді 50%-ға дейін азайта алады. Енді осы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Егер 50%-ке азайтса, 4%-іміз ол 2% болып азаяды. Енді қанша процент болатын мәслихаттың шешімі шыққаннан кейін белгілі болады. Ол 25%-ке азая ма, 50%-ке азая ма, әлде басқа көрсеткіштер бола ма, енді оны жергілікті өкілді органдар осының ставкасын белгілейді. Және де айта кететін жағдай, осы мүмкіндікті пайдаланып, осы бөлшек салықтық арнаулы режим формасы 913 форммен тапсырылады. Салық кезеңі 90 болып есептеледі. 90 сайын тапсырады. Яғни қазір міне маусым айы, сәуір, мамыр, маусым жұмыс жасайды. Шілденің бірінен бастап, тамыз айының 15-ine дейін декларация тапсырады. 45 күн бойы сол декларацияны тапсырып үлгеру керек. 15-ine дейін салық декларациясын 913 форма тапсырады. Одан кейін осы тамыз айының 25-ine дейін төлемін жасап болу керек. Енді бұдан басқа осы бұған енді заңды және жеке тұлғалар көше алады. Заңды тұлға көшсе оларға белгіленген корпорациялық табыс алған төлейді. Коды 1%, 11% кодына төлейді. Жеке кәсіпкерлеріміз 1%, 202% жеке табыс алған төлейтін болады. Енді осы қызметті жаңа жоғарыда айтып өткен Қазақстан Республикасының қаулысының көрсетілген тізілімі бойынша салық төлеушілер сол тізілім бойынша сол тізімді қарап өзінің қызметі соған сәйкес келе ма, келмей ма соны қарау керек. Егер келсе, өтініш бергеннен кейін мысалы бүгін өтініш берсе, ол келесі айдың бірінен бастап, шілде айының бірінен бастап осы арнаулы салық режимінің бөлшек салықтық төлеушісі болып табылады. Түсінікті. Енді мына заңды тұлғалардың көлік құралдары бойынша салық есептілігін тапсыру мерзімі қай уақытты қамтиды? Көлік құралдарының есептілігін тапсыру осы алдымыздағы айдың 5-ine дейін 701-ші формада тапсырады. Сосын сол уақытқа дейін төлеу керек. Ол 104-401 деген код заңды тұлғалардың көлік салығының құрамын төлеу, осындай нелермен жүргізіледі.
Сонда енді мына мемлекеттік мекемелердің жұмыскерлері мен олардың жұбайлары, зайыптары, сондай-ақ квази-мемлекеттік сектор субъектілерінің жұмыскерлері мен олардың жұбайлары, зайыптары болып табылатын жеке тұлғалар активтері мен міндеттемелері туралы декларацияны тапсыру мерзімі бар. Сол мерзім туралы қай уақытта жүргізіледі? Енді бізде мемлекеттік қызметшілер бұрыннан салық декларациясын тапсырады. Енді ол одан кейін міне енді жалпыға бірдей декларациялары бойынша оның ішінде жеке тұлғалардың активтері мен міндеттемелері туралы декларацияны тапсыру бірінші кезеңі былтыр өтті. Оны мына мемлекеттік мекемелердің басшылары және де квазисекторлық мекемелердің басшылары тапсырды былтыр. Басшылары мен соның жұбайлары. Енді қазіргі таңда екінші біздің этап осы бойынша осы квазисекторлық және мемлекеттік мекемелердің жұмыскерлері, яғни штаттық құрылымдағы барлық қызметкерлері. Осылар осы форма 250-ші формада тапсырады. Былтырғы 2022-нің 31-ші желтоқсандағы жағдайға байланысты өздерінің жаңа декларациясында көрсетеді. Мәліметтерін. Енді үшінші кезеңіміз бар, ол келесі жылы жеке кәсіпкерлер және осы заңды тұлғалардың басшылары және құрылтайшылар. Ол келесі жылы үшінші кезең болды, үшінші этап дейміз ғой. Үшінші кезең. Кезең-кезеңімен жалпыға бірдей белгіленген жаңағы декларацияны осы кезең-кезеңімен тапсыру көзделген заңнама бойынша. Тапсыру мерзімі осы қағаз жүзінде тапсыратын болса 15-ші шілдеге дейін, егер электронды түрде тапсыратын болса онда 15-ші қыркүйекке дейін мерзімде тапсырып болу керек. Сондықтан осы мерзімді өткізіп алмай және де осы квазисекторлық мекемелердің басшылары және де сол ұжымға басшылық ететін басшылардың естеріне салатынбыз. Бұған дейін де біз жаңағы мекемелерді аралап мектептерді, ауруханаларды осылар келеді ғой енді. Тағы басқа коммуналдық мекемелердің бәріне біздің қызметкерлер аралап дөңгелек стол ұйымдастырып кездесу жұмыстарын жүргізіп және де жаңа жоғарыда басында айтып өттім, бізде есалық азамат деген мобильді қосымша бар ғой. Сода бас аяғы шамалы уақыттың ішінде тапсырып көп уақыт алмайды, салық органына келіп қажет жоқ. Сол мобильді қосымша арқылы тапсыруға болады. Арнайы кезеңдері бойынша, иә, бірінші, екінші, үшінші, төртінші кезеңмен бұл өткізу керек. Және де осыны пайдаланып, осы егер тіпті түсінбеген жағдай болса, бізде Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік істер басқармасы Малесов көшесі 97-ші ғимаратта орналасқан 209, 204-ші кабинетке келсе біздің мамандар оны тапсыруына, өңдеулеуіне көмектерін береді. Бізде терминал бар. Егер жаңа электрондық кілтімен келсе, сол терминал арқылы тапсырады. Қолында жаңа ұялы телефоны болса, мобильді қосымша арқылы тез тапсырып кетуіне болады. Оған ешқандай жаңағыдай кезек күтпей сондай мүмкіндіктер қарастырылған. Соны тағы да айта кеткім келеді осы. Түсінікті. Ал енді мына егер салық декларациясын уақытылы ұсынбаған жағдайда арнайы айыппұл төлейді. Қанша? Енді салық төлеушілер салық декларацияларын, салық есептіліктерін мерзімінен кешіктіріп тапсырса, біздің салық кодексінің жаңа көзделген баптарында бұзушылық болса, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу кодексінің 272-ші бабы бар. 272-ші бабында бірінші тармағында ескерту қарастырылған. Егер бірінші рет жаңағы кешіктірілсе, соңғы бір жылда жаңағы әкімшілік бұзушылық болмаса, ескертумен шектеледі. Ал егер бір жылдың ішінде қайталанса, онда жаңа 272-шінің екінші бөліміне әкімшілік айыппұлдар салынады. Енді оның көлемі жеке тұлғаларға 15 айлық есеп көрсеткіштігі
көрсөткүчү. Бул дегенде бүгүнкү таңдагы айлык эсептик көрсөткүчкө көбөйтсек 51750 теңгени курап отур. Шагын бизнес кәсипкерлик субъектлеринин 30 айлык эсеп көрсөткүчү. Бул деген 103500 теңгени курайт. Орто кәсипкерлик субъектлерине 45 айлык эсеп көрсөткүчү. 155250 теңге. Эр кәсипкерлик субъектлери боюнча 70 айлык эсеп көрсөткүчтү. Ол дегенimiz немесе 241500 теңгени курайт. Сонтан енді алдағы уақытта салық декларацияларын тапсыру мерзімдері жақындап қалды. Сондықтан салық төлеушілерге осы сәтті пайдаланып уақытында тапсыруларды сұраймыз. Түсінікті. Ендеше, қымбатты көрермен, бүгін елге қызмет хабарында қонақта болған Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқарма басшысы орынбасары міндетін атқарушы Маханов Бақытжан Абылұлы. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз, ел игілігі үшін жасаған жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Қымбатты көрермен, осымен елге қызмет хабары аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.